Германияда футболдан 2024 жылғы Еуропа чемпионатының ресми бойтұмары таныстырылды. Турнирдің басты нышаны болып аю бекітілген. УЕФА жаңа бойтұмар Еуропадағы барлық балаларды белсенді болуға және футболға деген махаббатын арттырады деп сенеді. Енді бұл аюға ұсынылған 4 аттың біреуін таңдау керек. Сауалнама 2 апта бойы УЕФА сайтында жүргізіледі. Альберт, Бернардо, Бернхард және Херси фон Бер деген 4 нұсқа бар. Еуро 2024 чемпионаты Германияның 10 қаласында 14 маусым мен 14 шілде аралығында өтеді. Чемпионаттың басталуына аз уақыт қалды. Балаларды футбол ойнауға ынталандыратын көңілді және әдемі кейіпкер ойлап таптық деп сенеміз. Цифрлық заманда балалардың бос уақытын пайдалы өткізу өте маңызды. Біз олардың бойына осы құндылықтарды сіңіре алуымыз керек.